сынау, әр күні қуанышқа, жаңалыққа толы, жарқын өмірімізде, небір айтулы мерекелер де, той думан да аз емес екенін белгілі. Алайда, әр халықтың ежелден өзімен бірге жасап, оның бай өнер дәстүрі, әдет құрып, ұлттық ерекшеліктерімен біте қайнасқан өз төл мейрамының алар орны, тым өзгеше болатынында рас. Иә, бүгін 88-ші жыл көктемінің ақшуақ таңы, халқымыз өзінің ежелгі жаңа жыл тойы, Наурыз мейрамымен ұзақ жылдан соң қайыра қауышқан күн. Өкінішке орай, осынау жарқын жүзді жас ұрпақ, Наурыз мейрамымен бүгін алғаш рет енді ғана жүздесіп отыр. Ел басына түскен ауыр нәубет тұрпайы асыра сілтеушілік зардабына, Наурыз да шұрап, ұзақ уақыт бойы тоқтатылып келді. Тек 1985 жылдың арайлы апрелінен басталған шынайы революциялық рухтағы қайта құрудың ұлы жаңару самалы ғана бір кезде нақаққа күйген кейбір абзал азаматтар есімдерімен бірге арада тура 62 жыл өткенде халықтың аңсай күткен Наурыз мейрамын да арамызға қайтып оралды. Қайта оралуыммен, қадірлі Наурыз. ...1926 жылы Наурызға дайындалып атқан уақытта тыйым салынып қалды. 26 жылы, Қызылордадан оқазаны болды, Наурыз тойдан басты. Не себептен? Ол кәдімгі Қазақстандағы басқарушылардың Галашоқын басқарған қата істерінен, не керегі бар мұның деп. Тойы халықтың кейбір ұмыт бола бастаған өнер түрлерін, әдет құрып, ойындарында қайта оралды. Мінекей, көне аңыз ертегі батырлары. Жұртшылық сүйіктісі Алдаркөсе, Тасшабала, жиреншелер де бүгін осында, қалың ойын думан ортасында. Мұндай ұлттық дәстүрлерді жалғастыру, оларды арғырай апару қажеті. О 26 жылдан бері, мінекей 88 жылы қайтын, 60 жыл өткеннен кейін мерекеленіп отырған Наурыз мерекесі сөз жоқ. Ұлттық дәстүрімізді арғырай жалғастыра берудің, әсіресе айтыс өнерінің үлкен арнаға көтерілетіндігіне, осының барлығы тұтасып келіп, мынау көктем мерекесіне, біздің үлкен табиғаттың бір шаттық құшағына кездесіп атуының барлығы қуаныш.
Бұл Наурыз мейрамы бүгін көтіп отырған. Біз Наурыз мейрамын бала көзімізді білмейдім біз. Наурыз тек Наурыз көжесін ішіп кішкентай күнімізде сонда ғана білетінбіз. Ал қазіргі Наурыз мейрамы бүгін көтіп отырған бұл жалпы халықтық, достық, еңбек мейрамына айналып отыр. Бұның халықтық болып отырғаны бүкіл халықтың достығын бейнелеп отыр. Meyramı her yılda bile geçirmeye borçluyum. Her yılda da olsa cakacıl soktum, cakalayıp ben bütün caksı boladı diye boylayıp, caksı boladı, caksı olsun. Bu kerek nasıl bizde? Тойдан тышынды ұлттыр достығының алтын көпірі ғой. Сондықтан бұл мерекенің әуелде бұдан мың жылдай бұрын тойлана бастауы да тегін емес. Бізді оның бүгінгі таңда жаңа рәсіммен қайыра тойлануы да қуанта. Наурыз көже. Осынау ұлан асыр той тағамдарының ең үлкені саналады. Халықтың жаңа жылға деген ізгі ниет, ақ тілегі де осы киелі дәм үстінде айтылады. Бұл күні ескі өкпе ренішті ұмыт болып, адамдар бір-біріне кешірімділік көңілмен қарайтын болған. Барша табиғат қайыра тілеп, гүлденер арайлы көктемнің алғаш аяқ басып, күшіне енер түсі Наурыз мейрамы. Күні шығыс календары бойынша тым ертеден ақ жыл басы, яғни ұлыстың ұлы күні саналған. Әдетте жаңа жылды әлемде әр халық әр түрлі рәсіммен қарсы алатыны белгілі. Ал мынадай жаймашуа, жаңа жыл жаңа көктемнің алғашқы сәті Наурыз тойы үстінде жақсы үмітпен жас шыбық егу де бір ғанибет емес пе? Жауынмен жер көгерер, достықпен ел көгерер дейді халқымыз. Бұған Наурыз тойы тағы да айқынырақ көз жеткізді. Биыл алғаш рет республикамыздың жер жерінде және Астанамыз Алматыда өткен Наурыз тойы тек қазақ халқының ғана емес, мұндағы өзге де ұлттардың ортақ мерекесіне, бүкіл халықтық ұлан асыр тойға айналуының өзі ақ, оған деген жұртшылықтың ерекше ықыласы, оның бұдан былай да қанатын кеңге жая беретінін көрсетеді. Келесі кездескенше Наурыз, қадамың құтты болғай, еңбек пен достық мейрамы.